Бүгін 27 сәуір сенбі күні ата-аналарды мектепке көшет отырғызуға шақырды. Ата-аналар бірінші сыныпқа кіріп, мынандай мұғалімнің дайындаған лентасын мойындарына, балаларға және ата-аналарға тағып алды. Және де басталуын көшет отырғызуды арнайы бастау үшін осылай ата-аналар мектептің кіреберісінде күтіп отырдық. Директордың айтуы бойынша ата-аналар ортаңғы есіктен шығу керек екен. Кейбір мұғалімдер түсінбей, мынау жанындағы есіктен шығамыз деп, сөйтіп ар жақ есіктен шықпақшы болды барлығы. Бірақ директор ортаңғы кіреберіс есіктен сол жерден шығасыздар деп айтыпты. Сол енді ата-аналар мына жерде күтіп тұрмыз. Енді міне мұғалім бастап, оқушы балаларымыз бар. Ата-аналар міне қолымызға әртүрлі табличкаларды ұстап далаға шықтық көшет отырғызуға. Көшетті осы мектептің оң жақ ауласына отырғызады екенбіз. Директорымыз солай айтыпты. Міне мынандай нелер қолдарымызға табличкаларды ұстап, қатармен бірінші сыныптың ата-аналары көбінесе әкелерді шақырды. Көшет отырғызатын болғаннан кейін, күрек ұстайтын болғаннан кейін, әкелерді осындай тәрбиелік іс-шараға қосыпты. Бұл осындай іс-шаралар негізі әкелерге көбірек керек қазіргі кезде. Өйткені қазіргі кезде көбінесе бала тәрбиесімен аналар үйде көп айналысады. Осылай анда-санда мектептің ұйымдастыруымен әкелер келіп тұрса, өте жақсы болады. Міне көшетті жеке-жеке қып мұғалімдер таратып жатыр. Әр ата-анаға бір-бір көшеттен. Осы жерде 25 көшет бар екен барлығы. Сол көшеттерді алып, мына жерде біздің директорымыз Бекзат Азизовна бар. Сол кісіні қоршап, осылай барлығымыз сап түзеп, ең бірінші осы жиналысымыздың мақсатын, міндетін директорымыз айтып түсіндірді. Яғни әр жерлерде, қалаларда бүгін сағат 10-да осы табиғатты аялайық, табиғатты қорғайық деген осындай бастама басталыпты. Биыл 2-ші жыл деді ма, солай деді. Қазақмыс корпорациясының ұйымдастыруымен болып жатқан іс-шара екен. Сол мектептің әдейі осы бірінші сыныпта балаларының алу себебі, өйткені осы бірінші сыныптың балалары биыл егетін болса, 11 жыл оқыған кезде бұл әжептәуір тал болады деген сөз. Өте мәні де, мағынасы да, тәрбиесі де өте зор екен. Мынау мектептің жанында тұрған алдын ала көшетке 10-шы сынып, үлкен сыныптың оқушылары ма, жаңағы мұғалімдер, дене шынықтыру мұғалімдер ма, әйтеуір алдын ала дайындап, көшетті отырғызатын орындарын қазып қойған. Ата-аналардың міндеті тек осы көшетті топырағымен салып, суын құйса болғаны, ниеттеніп жақсы ниетпен отырғызса, талдар енді көреміз. 10-11 жыл деген зырета қалады ғой. Алла қаласа, осы талдар да әдемі болып өсіп, мына бірінші сыныпта аяқтайын деп жатқан балалар да әдемі болып өсуін қалаймыз. Мына жерде ата-аналар, папалар, әкелер, яғни осы әкелердің арасынан да бір-екі кісіні шығарып сөз сөйлетті. Бұл да өте жақсы. Бір ата-ана Аманат партиясында жұмыс істейді екен. Бір ата-ана мынау Дидар телеарнасының жүргізуші болып жұмыс істейтін, қызыл кепкадағы кісі, атын білмедім. Өте жақсы мотивациялық сөздер айтып, ата-аналарға, әкелерге сондай жақсы нәрселер айтып, табиғатты қорғайық деп жақсы сөз сөйледі, ұнады. Қазақтың тілі бай ғой шіркін, соны жеткізе білетін адамдар қандай тамаша десе. Міне біздің патриотка директорымыз бастаймыз деп айтып отыр деймін. Ал енді салайық барлығымыз деп. Міне ата-аналар арасында міне әйел кісілер де бар, мамаларымыз да бар, аналарымыз. Олар да көшет отырғызуға балаларын осындай жақсы тәрбиелерге алып келген.
Міне барлығы ата-ана балаларын жетектеп бір көшеттен құшақтап келдік. Міне мынау менің жолдасым. Мен мобилограф болып жүрмін бүгін. Жолдасым, міне мына жерде біздің сыныптың балалары. Көркем, Күнімай, міне. Сосын мынау ата-аналардың арасында айтпақшы үлкен ақсақал кісі бар екен. Сол кісіге бата беріңіз деп, тал екпес бұрын бата алып алдық. Сөйтіп, мына көшет егуді бастап кеттік ақырын. Әрқайсысы өзінің көшеттерін шешіп, бастап, міне топырағымен әдемі. Өстіп көшетті отырғызып бастадық. Осындай істер, осындай тәрбиелік іс-шаралар негізі өте жақсы. Баланың да есінде қалады. Әдейі осы видеоны түсіру үшін мен де келдім. 10-11 жылдан кейін міне осындай әкелер болған, балаларының, қыздарының, ұл балаларының, қыз балаларының тәрбиесіне қарап, көңіл бөлетін деген сияқты сондай оймен, жақсы ниетпен осы видеоны түсіріп жатырмын. Және бір жағынан мектебімізге де осы видеоны беремін. Екінші жағынан жаңағы ата-аналар да, келмеген ата-аналар да көріп, көзайым болып қуанып қалсын. Біздің сыныптың отырғызған ағаштары деп. Сол үшін осындай видео жасап жатырмын. Бүгін міне күн салқындау болды. Негізі ата-аналардың барлығына балаларымен қосып ақ футболка киіп келсін деген, солай киіп келгенбіз негізі. Бірақ күн салқын болғаннан кейін сырттарынан күртесін киіп алап жақ болып бардық енді. Мінекей, ата-аналарды көріп жатсыздар, жан-жақтан көшеттерін салып, біреу суын құйып, біреу топырағын салып жатыр. Өте жақсы көрініс, әдемі көрініс болып жатыр. Мына жерде Күнімайдың мамасы, міне бізге кішіректеу. Мынау көшеттер әртүрлі екен, біреу үлкен, біреу кішкентай. Біздерге кішкентай көшеттер бұйырыпты. Сол бұйырғаны сол, кішкентай көшет болғанда бір жағынан жақсы шығар. Кішкентай болған ана тамыры жақсы бекіп ертең. Өте жақсы болады деп ойлаймын. Кейбіреулердің ұзын да көшет бар. Ұзын көшеттерге бір тіреуішпен, бірдеңемен ертең тағы да қарайластырып күтім жасайды ғой. Мектептің әкімшілігінің адамдары бар, оқушылары бар. Қарап отырған жөн. Мынау балаларға да сенбі, жексенбі сайын міне сендердің отырғызған ағаштарың ата-аналарыңмен бірге деп көрсетіп, осыған күтім жасатып, балаларға да үйретсе, балалар да сосын мынау менікі деп жақсы қарайтын болады. Міне қара топырағымен тамаша осындай көшеттер әкеліпті. Мына жерде міне Күнімайдың мамасы баласына тілек айтқызып, өстіп отырғызып жатыр. Тілек айт дейді, ертең осы немен ағашпен бірге гүлдеп әдемі болыңдар деп, мамасы бісміллә деп тілегін айтып жатыр. Ананың тілегі қабыл болады әрқашан. Күнімай бізде жақсы оқитын қыздардың бірі. Міне Күнімайдың міне осындай бет-біттай. Міне Ақбелдікі да кішкентай. Кішкентай көшеттер. Мына жерде біраз нелер. Мынау тас екен, топырақтар. Сонысынан біраз ажыраттық. Мен тастарын алып отырып, топырақтарын салуға тырысты. Біраздан бері мынау осы жерге ағаш егілмеген сияқты. Бір өте жақсы тәрбие болды деп ойлаймын. Міне мына жерде мынау Алдиярдың папасы, біздің сынып болғаннан кейін арнайы бұл кісілерді де түсіруге тырыстым. Алдиярдікі де тоже кішкентай екен ағашы. Басқа сыныптың ата-аналары бар. Біздікі 1-ші В сынып. Мына жерде міне Көркемнің әкесі,
міне бүйтіп талға жазып қойдық. Көркем деп жазылып тұр. Көркемнің әкесі отырғызып болды. Ол кісі де анау суды күтіп отыр. Міне Көркем екеуі бірге. Папасы Көркемге айтып жатыр: сен өзің құй суды деп. Міне Көркем осылай өзі суды құйып, папасының айтқанын істеп суды құйды. Мынау сыныпта түскен фотоларымыз. Назарларыңызға рахмет.